Алақандағы ай таңба. Иттің де ақылдысы ақымағы бар. Тектісі, тексізі бар. Кісінің жақсы, жаманын ит пен бала таниды деген рас. Бірақ иттің бәрі емес. Адамдардың арасында бұзығы, қара ниеттісі, ұсақшыл қырттары бар сияқты итте де небір тәсірсіздері бар. Жалпы ит тұқымы адамға адал берілген хайуан екен рас. Бірақ иттің етіне жек көрім, иттің баласы, сен итсің сияқты балағат сөздер сол иттің тұтас затынан емес, жамандарынан туындаған болу керек. Мамырдың жадыраған жақсы күні еді. Әдеттегідей ауыл балалары бас шығарып қалған арпаны арам шөптен тазалауға шығамыз. Оны отақтайды, яғни арам шөпті отайды. Ал арам мия арпадан аз емес. Оның бәрін отап шығу азап. Бастығымыз Қайрақбай дейтін қартаң көсексі. Бір топ жас балаға бір әумесерлеу көсе шал басты. Құданың құдіреті, сол шал көп баланың ішінде өзде бала болып кетеме дейм. Өйтпесе ол бізге башыда бола алмайтын шығар. Бидайдың арасына мия деген шығады. Мияның жасы мықты дән болады. Әне солау. Мияның дәні араласқан бидай улы, оны жеген өлет. Қолымызда бір-бір өткір пышақ болады. Командиріміз Қайрақбай егін басына барған соң, балаларды қазғатар тізіп қойып, ал батырларым, алға, фашистердің басын қырқыңдар деп бұйрық береді. Біз уралап лап қоямыз. Күрдік мияның басын ұшырып түсіреміз. Кейбір батырлардың көзсіздігі сонша, миямен қоса арпаның масағында қырқып жібереді. Бір тақта егістің басынан аяғына кім бұрым шықса сол герой. Әуелі аптыққанмен күн қыза келе шаршай бастаймыз. Герой болу оңай емес. Тақта ұзақ, біреу бұрын, біреу кейін, тақтаның аяғына жетеміз. Енді кері қайту керек. Кері қайтқанда балалар барын салады. Өйткені тақта басында әркім үйінен алып келген айран шалабы, бірер үзім наны бар, соны жылып кетпесін деп шөмеленің астына тығып қоямыз. Соған жету пешке жеткенмен бірдей. Ақыры жетеміз ау. Сонда Қайрақбай командир «Әдбой» дейді. Онысы демалыс дегені. Қолымыз көк елденіп, миясасыйды. Оны жуып жатқан біз жоқ, айран шалап қылап қоямыз. Жан шақырып көзімізге нұр біте бастаған кезде Қайрақбай командир «Әй, қыздар, сендер ана шөмелеге барыңдар» деп, тұлымшаға селтеген қыздарды қуып жібереді. Кілең ер балалар қалады. Мен сендерге қызық әңгіме айтамын дейді. Мен өліп қалсам, осы сендерге кім айтады? Дейді. Біз аузымыз аңқиып, мұрнымыз таңқиып Қайрақбай қартқа қараса қаламыз. Ал кеп боғауыз әңгіменің неше түрін жібереді ай. Қиқылдап, шиқылдап, күлеміз, шаршағанымыз лезде ұмытылады. Өзін қартпын ау, иман керек ау, баладан ұят ау деген жоқ. О да бала, әйтпесе бет-бетімізбен қашып кететін шығармыз. Тәрбиенің түрі осы. Тәрбие бере тәсірлілер соғыста жүр. Бәрін қынадай қырқып алып кеткен. Ауылда қалған Қайрақбайдың сықпыты мынау. Бірақ ауылда қалған шал-шауқанның бәрі Қайрақбай сияқты екен деп ойлап қалмаңыз. Құлан тауынан асып барып күн батты. Бірақ Талас алатауының шыңдары бізге көрінбей кеткен күн сәулесіне әлі оранып тұр. Шыңдарға қарағанда біз құрт құмырсқадай ғана пендеміз. Тәкаппар таулар біздің әбден қалжырап, үйге қайтқымыз келген сезбейді. Қатал шал Қайрақбай ақырында «Әдбой» дейді. Ел сыртындағы шырш пен шоңайна тікен басып кеткен жадау зиратты айналып өтіп, бәріміз үркіп шыққан бұлдырақтай құлдыраңдап, ауылға қарай тұра жүгірдік. Тұйық сайдың басындағы Салбидің үйінің тұсынан өте бергенде, қорасына ала төбет абылап атып шықты. Балалар жан жаққа тым-тырақай қаша жөнелді. Мен қалшиып тұрдым да қалдым. Бұл менің өзгелерден өзгеше батырлығым емес, сірә ебедейсіздігім шығар. Ит деген иесінің үйін қорасын қормай ма? Салбидің үйіне қастандық жасайды деген пиғылым жоқ. Ендеше ала бірақ жаман иттің. Менде несі бар? Ит оны ойлап жатқан жоқ. Қара тұмсығы тыржиып, тістері ақсиып тыныш тұрған мені келіп бас салды. Әуелі онсыз да шеттік тікенін жырып қанатқан балтырымды алып түсті. Тірі жан емеспін бе? Сол қолымен тұмсығымен ұстай бербем, ақсиған ақ қанжардай азу түсі алақанды жалбыратып жарып өтті. Оң қолымдағы дорбада мия кескен пышақ бар еді. Қапелімде суырып ала алмай, дорба мен итті бастан салып алып жатырмын. Ақыры үйдің иесі ме әйтеуір біреулер итті ажыратып алды. Оны мен шалап ала білемін, өйткені
балтырдан да алақанынан да қан саулап ала жөнелді. Сірә балалар айтқан болу керек, айғайын салып Айша жетті. Салбидің тұқым тұқиынан қалдырмай қарғап, сілеп, жермен жексен қылды. Кіржіген бүкіш Салби үндей алмай, үйіне кіріп кетті. Айша менің қанымды тыя алмай, басындағы көңіл орамалдың шетін дыр еткізіп жыртып, сонымен алақанын дорады. Еті ырсиып жалбырап қалған екен. Тағы да дар еткізіп, бір жыртып балтырымды байлайды. Одан соң мені жерден тулақты жұлып алып арқасына салып, сайды кешіп өтіп Әбіш шалдың үйіне барды. Құдай оңдап Әбіш ата үйінде көт. Бұл әлгі Салбиден де өткен бүкір. Бұл елдің қарттары неге бүкшіп қалады? Әлде қу тірлік бұл жақта тым-тым ауыр ма? Әбіштің қара кемпірі күйбеңдеп жүріп, шишасыз жермай шамды жақты. Айша, елдің баласы аман есен, қайнағау, Құдай бізді қай жағымыздан қарғады? Бұл қағыңғыр барсыған тумай жатып әкесіне әкесін жалмады. Көп баланың ішінен не пәлеге осы орнады, не жазық деп ақылай. Қой қарағым келін, олай деме, дейді құлағы тосаң Әбіш даусын әндете созып. Әкесін адамдар жалмады, баланың жазығы не? Сөйтіп жараларыма киіз күйдіріп басты. Қоңырсыған еттің күйігісі қолған алды. Әбіш ата мені тірідей пісіріп жатты. Ой, айналайын, Мұртаза әнімнің тұяғы батыр ғой, жылаған жоқ қой. Қыңқ демеді ғой, ой, азамат деп қояды. Үнсіз кеңкек күлгенде әлде үхлегенде аяқ қолымды әлденемен шандып жатып. Иттің қапқаннан Құдай сақтар балам, адамның қапқаннан сақтасын. Әкеңді адамдар қапты ғой дей. Содан соң іңір қараңғысында далаға шығарып, мені күнбатысқа қаратып қойып, көңірене көбірлеп дұға оқыды. Дұға өніне үйіп тұрғанымда байқаусызда бетіме сұп суық суды шашып кеуверді. Кет бәлі кет, алас алас деді. Сөйтіп мені бәледен ұшықтады. Айша мені арқалап үйге қайтты. Есік алдында қараңғыда үрпісіп, Құрмаш пен Батырхан бізді тосып тұр екен. Екеуі де жас еді, екеуі де аш еді. Содан бері сол қолымның алақанындай ай таңба қалды. Жаңа туған айдың қиығындай ақ таңба әлі бар. Сол алақаныма абайсызда болмаса әдейілеп қарай бермеймін. Қарасам болды. Арзымаған азапты жылдар көз алдыма көлбеңе тігеді. Қырық жілік. Пияш апамыздың ала сиыры жоғалып кетті. Ұшты күйді жоқ. Пияш пен оның қызы Жібек іздемеген жері қалмады. Біз де қосылып іздедік. Біреулер айтты. Осы Ақсай, Көксай жағында әскерден қашқандар тығылып жатады. Солар алып кетті деді. Мына ала сапранда Ақсай мен Көксайға кім барын? Барғанда апай төс аңғарлардан қайтып бірін тінтігендейсің. Тіпті тапқанның өзінде ерні жалақ, жоқалаң сары кемпір мен біз сияқты жәутік балалар қайғарақшыға қауқар қылғандай. Жалғыз кемпір, жалғыз қыз. Жалғыз ол әскерде, соғыста. Тірі екені, өлі екені белгісіз. Қыз қатты болды. Жалғыз сиырды кемпір мен қыз сол қыстан әрең алып шыққан. Өздеріңді үйлейтін үйде жоқ. Сайдың жарқабағында Нәметқол дейтін ұстаның үйіне жапсарластыра салынған жер көпеде тұрады. Бір кемпір, бір қыз, бір сиыр, бір мәшке ит. Кемпір ұрысқақтау, бажылдақтау еді, жарықтық. Бірақ кейде бізді үңгір үйіне шақырып алып, бір-бір құрттан үлестіріп, маханаға аман есен келсін деп айтыңдар дейтін. Біз қосыла шулап, маханаға аман есен қайтып келсін деп жамыраймыз. Бала пәк. Оның тілегін Құдай естет деп сенетін болу керек. Әйтпесе үлкендерге өйтіп дәм татқызбайды. Сонда жеркепе үңгір үй бізге қызық көрінетін. Қап қараңғы, ыстан қап қара болған қамыс төбе. Ортада жалғыз ағаш тіреу діңгек. Оған көп шеге қағылған, түрлі түйіншек, дорба, шипа шөп, адыраспан, кейкі оты, көке марал, қылша бәрі сонда әлі өлтірат. Ал енді осы Пияш пен Жібек о бастан осылай тұяғы тарымысына ілінген сорлы деп ойламаңыздар. О, Ақырбайдың баласы аштан өлген деген бар. Сайдың арғы бетінде айналасы ат шаптырым дуалдың жұрнағы жатады. Оған жазда көк қарға, құрқылтай, жау шымшық, молда торғай, әйтеуір құс атаулы быжынап ұя салады. Ордалы жылан да сол ескі дуалдың іргесінде. Жапалақ пен байғыз да. Әне бір кезде сол дуалдың ішінде керемет керуен сарай болған. Үйісі ұзын дембай, атақты бай саудагер болған. Мына жағы Қытай, мына жағы Хиуа, үргенішке дейін керуен тартқан. Бәйбішесі бала таппай,
Осы пияшты тоқал алып, пияштан бір ұл бір қыз туды. Ұлы Махан, Махамбет, әскерге кетті. Қызы Жібек мынау. Екеуі де бәйбішенің бауырында өскен. Айша айтады, ұзын қайнағаның байлығы соңынша, осы Жібектің жаялық жүргегіне дейін шай матадан болыпты. 3-4 жасарында Әндіжаннан әкелген құлпырма атлас көйлек кигізіп қояды екен. Менің шамамда бұл нептің түсі болар. Кейін-кейін дүниенің тасталқаны шығып, дүние енді бетін емес, көтін көрсеткен ғой. Кәмпеске тәркілеу, колхоз, ұлы зұлмат, ашаршылық. 37 енді міне соғыс. Не қылған соғыс? Не үшін соғыс? Жердің түбіндегі айдала, алыс қиырдағы соғысқа қазақтың қандай қатысы бар? Оны біз білмейміз. Әйтеуір азамат атаулыны көгенге тізіп көзден таса қылды. Соның бірі осы үңгір үйдің ұлы Махан. Наурыздың аяғына ала күн жылып, алтын күрек жүріп, сайдың күнгей жаққа бағы ашылып, көк қылтайған соң, қаусаған мал қалтаң-құлтаң етіп жайылымға шыққан. Сосол екен, пияштың ала сиыры жымырлы шоқ болды да кетті. Кім айтқанын білмеймін, кәрілердің біреуі мүмкін қамға шығар, сірә қамға болу керек. Пенде, сиырыңды қардың астынан ізде депті пияшқа. Содан сай-сайдың, мұңбұлақтың сала-саласын тінтіп ала жөнелейік. Жазықтағы күнгейдің қалың қарын алтын көрік сыпырып алып кеткенмен, сол сайлардың батыс жақ қабағын бәйшешек шығып, ұшып кеткенше қалың күртік басып жатып алады. Бұл енді қыстағы борандардан қалған сарқып. Әбден күн жылынғанша бірте-бірте мүжіліп, кірлеп барып әрең кетеді. Бердімбет сайдың басын ала бір бала шар-шар етіп айғай салады. Ұмытпасам, өсер ғой деп жүгіріп бардық. Тұтас сіресіп жатқан қардың қара қазан аузында жер үңірейіп жатыр екен. Аулақта тұрып мойнымызды қылқита созып-созып қарайым. Үңірейген үңірден ештеңе көрінбейді. Жақындайық десек, қар ойылып өзіміз түсіп кетеді екенбіз деп қорқамыз. Содан у-шу болып тұрғанымызды көріп, үлкендер де келіп қалды. Пияш пен Жібек те келді. Дәуде болса сиырың осыған түсіп кеткенмін деді біреу. Сірә қалпақпай қарт шығар. Енді қайттік. Үлкендер солай шешкен шығар, бір кезде тайлы таяғымызбен қолымызға бір-бір күрек алып, әлгі қабақтағы үңгірдің дәл тұсынан төменгі сай табанынан жол сала бастадық. Дәл бір маймауықтан тесіп, Түрксібтің темір жолын салып жатқандаймыз. Туннель тесіп жатырмыз. Сөйтсек бір қызығы, сірек асты кеуек екен. Қар үстінен емес астынан ереді екен. Кеуекке кіріп кетсек, үстімізден су тамшылаған бір ғажап дүние. Тіпті кәдімгідей дүрдейіп қораз гүлде өсіп қапты. Әдештің айдары бар ала шұбар гүлді қораз гүл дейді. Қамқа әулиенің айтқаны рас екен. Ақыры сиыр табылды. Тоғызымыз жабылып тоқты жыққан батырымыз дегендей бәріміз жиылып жатып, сиырды сүйріп табанға түсірдік. Өліп қалыпты. Пияш пен Жібек дауыс қылып ал кеп жыласын. Жұрт не дер білмей үрпиісіп тұр. Не деп жұбатасың? Бетіне қарап отырған жалғыз қара жайраған соң, бұл екеуіне қой, жалама деп айтудың өзі қиын. Не амал бар? Шіркін сол кездің әйелдері. Азамат орнына азамат та болды. Ақыл ес айтар ақылман да болды. Отқа да түсті, суға да түсті, бірақ бүк түсіп белі сынбатты. Егер олар сынғанда елде ешкім қалмас еді. Сонда баян тұрып, қой жеңеше, жылама. Соғыста жүрген балаңа көрінбесін, жылама деді. Мен бірдіңе білсем, бұл жануар адал. Суда өлген мал адал десетін. Молда қайнағаны шақырайық, үкімін солай түсін деді. Молда қайнағасы Дошанай шал. Бір күн қазандай қылып, аппақ сақалы белуарынан түсіп, Дошанай атамызда келді. Сұлап жатқан сиырды ары-бері көрді де, бұл әлі бауыздауға келетін мал, бұл адал деді. Сөйтті де шөкере отырып дұға оқыды. Бәріміз отыра қалып, әлдебір құдіреттен медет қайыр тілеп алақан жайдық. Ералы атамыз беліндегі пышағын суырып алып, ала сиырды алқымнан ор борып жіберді. Кәдімгідей қан шықты. Сірә өлгеніне көпті болмаған ау, жұрт «ұх» дегендей болды. Өйткені көңілде күдік секем қалмау керек қой. Сонда баян апамыз тағы бір тапқырлық жасады. Ал енді бұл адал мал екен. Көнсеңдер мұны төрт ата маутан баласы төрт аяғын бөліп алайық. Әр аяғын әр ата өзінше тағы бөліп алады. Сонда бұл 40 жілікке болады. Сөйтіп қырық үй бұл сиырдың орнына тұяқ тұрғызайық деді. Қызылтыраған халық әуелі дұрыс-дұрыс деп көне кетті. Артынан сиыр орнына сиырды қалай тұрғызамыз деп ойланып қалды. Апарып сататын іліп алар тағы жоқ. Бәрі үптеп отыр.
Ақыры 40 жыл қырғын болса да қиыспайды туысқан, көп түкірсе көлдеген пияшқа бұзаулы сиыр алып беруге бәтуә алысты. Ала сиырдың ішінен бұзау шықты. Мұны қайтеміз? Жеуге бола ма деп тұрғанда Ералы шал. Бұл менің сыбағам болсын, қуырып жеймін деді. Заман қанша қаһарлы, қатыгез, тас бауыр болса да, сол кездегі адамдар жуанқұл сияқты бірлі жарымы болмаса, мейірімді бауырмал еді. Жуанқұл сонда мына жиынның басына кеп, оу, не болды деуге де жарамады. Үйінде арақ ішіп, мас болып жатыр екен. Қайтеміз деп ақыл сұрай барған адамды кет деп қуып шығыпты. Арада талай-талай жыл өтті. Сол кездегі жас бала, мына мен де 60-тан астым. Махан майданнан қайтып, Рязия дейтін татар қызына үйленіп, 9 баланың әкесі болып, дүниеден өтті. Пияшта қартайып қайтты. Махан мен Рязия көп баланың қызығын көре алмай жас кетті. Жандарың жәннетте болсын. Сонда бір қызықты, мүмкін қызықтаймыз шығар. Әйтеуір бір таңғаларлық нәрсені көрді. Әлгі пияштың ала сиыры 40 жылық болып, әр үйдің қазанына түскен соң, сүйек саяғын далаға шығарып тастамай ма? Бір күні өрістен қайтқан сиырлар өкіріп, бақырып бір жерге жинала қалды. Бәрінің басы салбырап, жер тарпып мөңірейді. Жай мөңіру емес, азалы үн, азан, қазан. Біраздан соң бәрі лезде үйдегіне тарап кетті. Мен әлгі сиырлар топтанып мөңіреген жерге барсам, жас сүйек сиырдың тоқпан жілігі екен. Пияштың ала сиырының жілігі. Сонда сиырлар да өлген бауырын жоқтап жылайтын болғаны ма? Басқа мал неге ондай емес? Сиырды топас сасық дейтіні қайда? Бұл дүниенің біз білмейтін жұмбағы көп. Қара қағаз деген қаһарлы сөз шықты. Мұңбұлақтың әр жерінен анда-санда ойбай бауырымдаған үрейлі үн естіліп, шал шауқан, кемпір сампыр, бала шаға әлгі жерге жиналып қалып, азан қазан болады. Әлде сиырлар адамдардан үйренеді ме екен? Сүдігірді изен азыңдайды. Сүдігірді изен мия азыңдайды. Егер мия у болмай жеуге жараса, біз ашықпас едік. Күрдік бас мия жасымықтан үлкен, топ толы тәнін көтер алмай, жерге жеткенше еңкейіп қалыпты. Ал шақпақтың жүйелі тұрғанда, күрдік бас мия қызыл изен ызыңдайды. Бір-бірімен жарысып, ебелек томылайды. Суық дейіп ауырғалы бері басымды көтеріп, терезеге қарап отырғаным бүгін. Кеше Айша қызыл жантақ қайнатып, соның суын ішкізгелі бері тәуір болғанды. Бірақ төсектен тұрып кетер дәрмен жоқ. Тұрсам да бәрібір далаға шыға алмасам. Айша таңертең жалаң аяқ қалып ауырдың ғой Барсхан, сенен аяғанда етшесін. Өтсе жалғыз тоқтыны сатып, саған бәтінге қарастырайын деп базарға кеткен. Күн бесіннен ауып, терезе алдындағы сүдігер қарауыта түскендей болды. Айша әлі жоқ. Кешегі көнші уақыты қоңыр күзде сүдігерді Жақаш екеуміз жыртқанбыз. Жақаш маған қарағанда ересектеу, бойы да ұзын. Бригадир әдейі қосқа бір кішкентайдың қасына бір ересектеу бала қойған ғой. Онсы ақыл болған. Әйтпесе мен өліп қалар ем. Менің соқам алдында Жақаштыққа артта болатын. Менің соқама жегілген екі тарғыл өгіз соқамен жер жыртудың чемпиондары. Жақаштыққа екі қызыл өгіз. Біреуінің мүйізі сынық. Мен соқаның жалтыраған екі тісінің арасына аяғымды тіреп шоқиып отырғанда ұнатушы ем. Жап жалтыр өткір тістер қопарған қыртыс топырақ қара бұйраланып, шексіз қара су ағып жатқандай. Ұзақ қарап отыра берсең басың айналады. Әлдене тырылдағандай, әлдене тыраулағандай болды. Оны деп жан жағыма қарап ем, бөтен нәрсе көрінбеді. Айырплан ба деп аспанға шалқайып ем, екі қатар нүкте сызық көрінді де, екеуінің алдыңғы ұшы бірігіп кетіп, сәлден кейін жалғыз нүкте жекедара саққа шықты. Содан үш күл пайда болды. Тырналар. Жақаш екеуміз жыртып жатқан сүдігердің үстінде біраз аялдағандай болды да, аспан таудың шоқбас шыңына бет түзеді. Енді көрінбей кететін болды ау дегенімше, сақан нүкте Манас шоқысына қарай бұрылды. Бірте-бірте алтылай маймақ, көрке күресу, тауын су сауырлап, күйік асуының тұсынан аунап түсіп, қаратауды жебелеп көпшіді. Батыстағы Боралдай, Құлан, Шақпақ тауларын айналып өтіп, қайтадан біздің сүдігердің үстін күннен көлегелеп сәл тұрды да, тура батысты бетке алып, тыраулап ұшып кете барды. Сонда барып, ай деп айғайлап жібергенім есімде. Сөйтсем тырналар дегенім адамдар сияқты елестеп кеткен екен. Сақа нүкте Орха көкем, ол Фин соғысында болып оралған. Соғыс көрген деп алдына қойған шығар. Үшкіл сызықты суретке салсам мынадай болады. Орха, Ноха Сияқұл, Сұлтан Жиренбай, Нәметқұл Төреқұл, Сейсенбай Өскен,
Байбосын Сәмбет, Махан Қайып, Нұралы Рәсілхан, Найын Бейшенбек, Кәмет Тұрарбек, Өскенбай Сайлау, Поштақұл Қожагелді, Тәшкен Сайлаубек, Тоққұлы Жарқынбек, Егенберді Сыпабек, Алдаберген Күзембай, Құдайберген Әнуарбек, Ершан Сәрсеқазы, Таутана Орынбек, Тарбақай Кәрібай, Керімбай. Ай деп айғайлап жіберген есімде. Одан әрі сыра мен дала кетіңдер деп айғайласам керек. Бірақ оным шықты ма, шықпады ма білмеймін. Мені де деп қол созып тұра бергенімде қос өгіз қолымдағы жыландай ысқырған қамшыдан қорықты ма білмеймін. Әйтеуір оқ сыпырылып боразадан шығып кетіп мен соқаның екі тісінің арасынан құлап түсіппін. Әбүйір болғанда жақаш көріп қалып айғай салып екі тарғыл өгізді әрең тоқтатып мені екі тістің арасына кептеліп қалған жеріме шығарып алды. Аузы мұрныма қара топырақ тығылып енді болмаса тұншығып өлетін екен. Жақаш әуелі «Эй, бұл бұраған боқ мұрын, қараптан қарап отырып өліп қала жаздаған не?» деп әбден жерден алып жерге салды. Ақыры отыра қалып қара топырақты қобырата шашып жіберіп солқылдап жылады. «Саған со қайдатып қойған соғыс оңбас, сені маған серік қылған шолақ бригадир оңбас, ей бұл бірақ боқ мұрын. Егер сол жылы Жақаш болмаса, яке көрмей қалса, мен бүйтіп қалқайып терезеден сүдігірге қарап отырмасам, мені сол жолы топырақ көміп қалғанда ешкім таба алмас та мен. Осылай ойлауым мұң екен, өзімді өзім аяп, жападан жалғыз отырып жылағым келді. Қоңыр күзде өзім жыртқан сүдігер суық түсіп жатыр. Тек соқа жыртпай кеткен мия мен езені ызыңдайды. Деп тегіс қылпықсыз сүдігерді аямай жер ара болып, миясы мен езені қырқылмай аман қалған. Мылтық даусы көрсетті. Жалт қарап терезеге үңілдім. Сүдігерден басқа ештеңе көрінбеп еді. Кенет сүдігердің жал-жал топырағы малды кешіп, артына қарай-қарай ақжол қашып барады. Жүрегім су ете қалды. Ақжол қылмысты сияқты. Ол ұзай түскенде құтылып та кететін еді. Бірақ ол сүдігерге малтыққандай тоқтай қалып артына бұрылып қарады. Оны қудалаушы адам ұратынын әрине біледі. Білмесе қашпас еді ғой. Ал сол адам өлтіретін ақжол қайдан білсін? Өлім бар деп ойына да кірмеген шығар. Сондықтан ол енді қудалаушы адамның таяғы жетпесе ау деген жерге барып артына бұрылып қарады. Көз қарасы кінәледі. Содан бір сұмдық істегенін сезе қойды. Енді сүдігердің шетіне шыққан адам сұлбасы да көрінді. Жуанғыл көрші галифе шалбарлы аяғын алшайтып қойып, мылтықтың дүміне басып қисайтып әбден көздеді. Қаш деп айғай салғанынша мылтық көрсетті. Ақжолды жазда Евгеньевкадан алып келгем. Шынын айтсам өз ілесіп келді. Борандының элеваторына бидай тапсырып, Шанхай түсте бір топ бала ауылға қайтқанбыз. Арасындағы ең кішісі мен едім. Астымдағы көк тайқарда қашқыр сияқты шабан неме арам батқыр. Басқалардың көлігі әсіресе ауылға қайтқанда есіре жөнеледі, бірінен бірі қалғысы келмей қосаяқ қағып аңдыздайды. Менен басқалары ызу, қызу, қиқу салып топтана қарауытып, қара жолдың шаңын бұрқылдатып ұзап кетті. Көптің аты көп, көпке ешкім тиіспейді. Евгеньевканың әккі балалары жалғыз жарымды ториды. Серіктерім мені жалғыз тастап кетейін демегенде шығар, бірақ қалың шаңның арасына кім бар, кім жоғын байқамай қалғанда болар. Не десе де мен жалғыз қалдым. Қашыр тектес тайқарды қаншама қамшыласам да, жүрісі өнбей, дүние өртеніп бара жатса да мимырт жүрістен танбайды. Төбесіндегі қамысы қарауытып, тозып кеткен маяжон үйдің бұрышынан айнала беріп, ауылдың жолына енді түсейін дегенде, көктай қардың әдеттегі салпаң құлағы тікшие қалып жалт бергені. Басына жаман тонды айналдыра жамылып, үйдің тасасынан бір бала шыға келгенде, тайқар рөйлене үріп, оқыс бұрылғанда, үстін ұшып түстім. Аузы басымның шаңын сүртіп орнынан тұрып болғанша, Евгеньевканың қағынды келгілері көктай қарға ит қосып қолап мәз ола қапты. Егделеу бір әйел қамысы тозған маяжон үйден шығып, әлгі мені жәбірлеушілерге бажылдап қарақшы аударған сияқты. Не айтып айғайлаған онша түсінбесем де әйтеуір маған пана болып тұрған сезіп ішім жылып қалды. Өзге тұрмақ өз шешеңнен айналайын деген сөзді сирек естейтін заманда бейтаныс адамның сені аяп араша түскеніне көңілім босаңсып көкіректе қатып жатқан көп қоя мына бір жылаудан ер бала жөнелгендей еңіреп жылағым келді. Болды, сені үлкен бала қорықпа, олар енді саған ұрмайды деп жұбатты әлгі егде әйел үсті басымның шаңын қағып жерде жатқан кенеп дорбаны қолыма ұстады. Шұбарала алжапқышының астына күс-күс қолын жасырып, бедный деді. Онысын мен түсінбедім. Рахмет айтуды да білмей, ауылға қарай кете бардым.
Арам каткыр көк тайгар ал дартына карамай ауылга кашып кетти. Үстүмдө бала барады ау деп караматты. Евгеньевканың тағы бір қамыс шатырлы шет үйінің тұсынан өте бергенде, ажырық тұтқан арықтың ішінен бір бітік көз күшік тырмысып, тырбаңдап жатып жолға шығып, жанары жылт-жылт мөлейіп, құйрығын бұлғаңдатты. «Күшка, күшка!» дедім кетіп бара жатып. Неге айттым өзім де білмеймін. Сол-сол екен әлгі жәрбеген жаман күшік құлдыраңдап маған ілесе берді. Евгеньевкадан былай ұзап шыққан соң бір терең сай кездеседі. Әдетте бір топ бала сол сайға түсіп, бұлақ суына жуынып, шайынып, таңертең үйден ала шыққан тамтым тамағымызды бидайдан босаған қапшықтың үстіне жайып, әлденіп алатынбыз. Бұл жолы мен жалғызбын. Ербиіп, жападан жалғыз отырып тамақ жегім келмейді. Үйге тезірек жетсем деймін. Дегенмен жалғыз бүркенген бұлаққа етпеттеп еңкейіп, мұздай судан сіміріп болып, енді түрегеле берсем, артында шоқиып әлгі қоққасқа күшік отыр. Менің таңдана қарап қалғаныма жауап бергенде, тез тұрып құйрығын бұлғаңдатты. Қызғылтым нәзік тілін шығарып, жаланып қойды. «Е, байғыз, бір нәрсенің есін сезген екенсің ғой», деп, дорбадағы жарты таба нан мен қос жұмыртқаны шығарып, алдымен өзім наннан бір тістеп, содан соң барып көк қасқа күшікке бір өзімін тастадым. Лезде қақшып алып, шайнар-шайнамас бірақ қылғытып, басын қисайта қалып, тағы мөлейді. Енді оған жұмыртқаның бір түйірін тастап ем, шайнамай жұта салды. Бірақ қызғылт тілмен сүп сүйір дымқыл қара тұмсығын жалай берді, жалай берді. Мұнысы маған нағам болу керек, жұмыртқаның қалған түгіл тастай салды. Ол өзбектердің аңша иттерінің жоңышқа арасынан бөзенені бас салғандай қақшып түсті. Кейіннен ойлайм, менің қателескен жерім күшікке жұмыртқа тастау болды. Не керек сайдың арғы қабағына шығып, ауылдық борпылдақ қара жолына түскенде де күшік соңымнан қалмады. «Қайт!» деп бір-екі жегіп ем, әлгінеме қаймығып сәл шегінді де шоқи отыра қалып мұңая қарағанда шыдамады. «Мейлі жүре берсін», дедім. Әйтсе де Евгеньевка жаққа бұрылып көз салсам, күшік жоқтаған ешкім көрінбейді. Үйге таяп қалғанда бөрте лағын жетектеп, аузынан түспейтін махорка шылым бұрқыратып, Хадиша кездесті. «Барс ханау, мынау не сұмдық», деді ол, көк қасқаға ернін шығара менсінбей қарап. «Евгеньевкадан өз ілесіп қалмай қойды», дедім. Ұрлады демесін деп ақтала сөйлеп. «Сенің үйіңнің жуынысы біздің майлаяққа енді бұйырмайды десейші», деп Хадиша аузынан түтінді зеңбірек атқыза шығарып қасын керіп қойды. «Мейлі, ит жарықтық жеті қазынаның бір дейді ғой, атын ақ жол ғой, соғыстағы боздақтар аман келіп жолдары ақ болсын». Хадиша шылымын кебісімен таптап өшіріп көк қасқаға енді сынай қарап. «Тұмсығы бізде екен кәпірдің, не түлкі алатын тазы болады, не кәззап ұры болады», деді. Тіпті күшіктің артқы бір аяғын тарп етіп көтеріп те көрді. Күшік байғас әуелі жағын пазанып, құйрығын бұлғаңдатып, көзі жылтың-жылтың етіп еркелеген болып еді. Көтеріп абыройын ашқанда, қыңсылап тартыншақтап, менен көмек күткендей маған қарап жаутаңдай берді. Хадиша қолына бірдеңе жұғып алғандай, алақан бір-біріне үйкелеп тұрып, «Қарай көр өзін төбет екен», деп. «Дүбірі мағалай, жоқ тазы, тазы». Хадиша жеңешем сөйтіп, мен де далғылып, ойға қалдырып кетті. Біресе тазы, біресе ұры, біресе дүбәра дейді. Көңіліме күдік алсамда тазы дегеніне сенгім келіп, өзімше бір үміттеніп те қалдым. Үмітімнің түрі осы таяуда кереге таста көрген түлкінің баласы. Кереге тастағы тракторшыларға жалғыз өгіз жеккен арбамен су тасып, түс ауа ауылға қайтар жолда қызыл изен қалың өскен ойпаңнан бір түлкінің баласы жылт ете қалған. Есім кетіп арбадан аунап түсіп, ұзын қамшыдан серт ұстап тұра кеп қуайын. Дәл иегімнің астынан ат басындай алтын қашқандай ышқына жүгіргенім сонша, ә дегенде түлкі кәдімгідей қорқып қос құлағын жымқыратты. Едәуір ұзап кетіп, құлағын біресе тікшейтіп, біресе жымқырып, шоқиып отыра қалып қиқ-қиқ күлгендей болды. Дәме шіркін қиын екен, енді ұрып алатындай барымды салып бағылайын. Түлкі орнынан ыршып түсіп, дөңгеленіп ала жөнелді де бұрылып тағы қарады. Аузы басын қисаңдатып, мазақтап тұрғандай көрінеді. Енді оны ұстап алудан күдер үзе бастасам, мына ыржыңдап күлгенде күйігіне шыдай алмай, ентіге ентіле тағы бір шыққанды. Даусымды ащы шығып кетті. Түлкі бұлаң етіп, изеннің қалыңына қарай бұралаң тартқанда, алдымыздан пырдай болып бозғылт балапандар жан жаққа шашырап жорғалай жөнелді. Әлі қанаттанбаған бұлдырық балапандар болды. Қанаты қатайған күннің өзінде бұлдырық аспандап алысқа ұша алмайды. Мына қу түлкінің қызыл изен алабын жағалап жүргенінде осы әдемі құстың әлегі шығар.
Дүниеде бұдырық етінен тәтті дәмді не бар дейсің? Мен түлкіні ұстай алмадым, бірақ оның араннан бұлдырақтарды сақтап қалдым ау деп. Түлкаңдып жүргенін олар көрді ғой, енді амалын өздері табар. Айдалада көз ұшында қалған арбама салбырап әрең жеттім. Әлгі Хадишаның сөзінен кейін кәдімгідей үміттеніп, ақжолды өзімше баптауға кіріскен болдым. Арманым ақжол қысқа дейін өссе, оны алғашқы қарда қансонарға, керетасқа қызыл изенді ойпанға алып бармақшымын баяғы. Сөйтіп қызыл түлкіден өшімді алмақшымын. Тек ақжол дүбара болмай тазы болып шықса ғой. Мылтық тарс етті. Тәңірден Айшаның орныңнан қол қалма. Бүркеніп жат. Буын-буыныңды буып алған суық термен шығады. Тер қатып қалмасын, шошыңдамай тыныш жат, деп қатаң ескерткені енді далада қалды. Жалаң аяқ, жалаң бас, жиде даңбалшаң алба-далба болып үйден атып шығып, сүдігірге қарай сүріне қабына жүгірдім ау. Барсам, ақжол күзде өзім салған бораздаққа құлап, артқы сол аяғы сүйретіліп жатыр. Алға жыл жиінде біраз тырмысқанақ екен. Жаралы аяғын жия алмай жыламсырап ыңырсиды. Мені көргенде көзі жаутаңдап қыңсылаған өдеді. Әлдене дейді, бірақ түсінбеймін. Түсінетіне бар. Мұң шаққан шығар. Дереу көтеріп алып, қанын сорғалатып үйге алып келе жатқанда алдымнан кәдімгі Хадиша о қуратқан қоғыдай енді көрсетпегені осы мет деп көйгөйлеп қарсы алды. Өзін төсек тартып жатқанда бұл не сұмдығың? Иттен нең бар, ойбай, ит тұрмақ әкеңнің қайда қалғанын білмейсің. Ол кенет оқша қалып, ой бұл қараңғалғары, мына байғұстың аяғы сіңіріне ілініп қалыпты ғой, обалай, деп күшіктің өзі көтеріп мені желкелеп үйге кірісті. Жат, ойбай, көрпе көрін. Жеңеше, деп алқымыма өксікті қылып әрең сөйледім. Не? Енді ақжол түлкі ала алмайтын болды ғой. Алда Тәңірай, арманын айыр мынаның. Алады неге алмайды? Қазір мен Кенжекүл кемпірді шақырып келейін. Емдейді ғой, жазылып кетер. Көп болса Ахмет ұста сияқты бір аяғы жоқ болар. Кіршіңдеу жаулығының астына бурыл шашы будаланып, үйге Кенжекүл кіріп келді. Ақжолды көріп дереу іске кірісті. Басын тізеңмен басып тұр, деп бұйырды соңынан кірген Хадишаға. Хадиша қауып алмасын деп ақжолдың басына бұрышта жатқан бос қапты жапты да тізесімен емес қолымен басты. Тәуіп кемпір еркектерше белдігіне тағып жүретін қайысқаннан кездігін суырып алды. Кездіксіз жүрмейді. Дәрішөптің тамырын қырқады. Қызыл жантақ отайды. Адраспан кеседі. Байқсау, аяғын шынымен кесіп тастайсың ба, деді. Хадиша Кенжегүлдің ойын біле ғой. Кеспегендіші. Таңып көсе бітіп кетпес пе екен? Сүйегі талқандалған. Мен сынықшы емеспін, шөппен емдеуді ғана білемін. Кенжегүл кездікпен жалғыз сыңырды қия бергенде Хадиша көзін таршып терсен алып. Ахмет ұстаның ағаш аяғында аяқ жалғауға болмас па екен, деді. Кенжегүл оған алғай алара қарап. Оны қайтейін деп ең, деді. Әшейін барсықан мұны түлкіге салмақшы еді ғой, енді үш аяқтап түлкі алушы ма еді, деді Хадиша менің кеудеме арман ұялатқанына енді өзі кінәлі адамдай басыла сөйлеп. Кенет даусын өрекпітіп арқаланып кеткендей. Қараңғалғыр түге, Кермансун біздің ер азаматтарымызды атып, аяқ қолын айырады. Мұнда болса Жуанқұл шымыртқамды жеп қойды деп итті атып аяқсыз қалдырады. Атқыш болса соғысқа барып фашистті неге атпайды, деп ақжолды атқан колхоз бастыққа кіжінді. Кенжегүл ақжолдың шолтиып қалған тұтқыл аяғына киіз күйдіріп басқанда күшік байғұс баж-баж етіп бұлқынды. Бірақ Хадиша оны тырп еткізбей басып тұрған. Ақжол әлі әлсіз ғой, босын алмады. Кенжегүл оның тұтқыл аяғын таңып тастады. Жуанқұлдың ақжолды неге атқанын енді түсініп жатыр. Ақжол оның тауық қорасына кіріп кетіп жұмыртқасын жейді екен ғой. Оны Хадиша да біледі екен ғой. Ол баста жұмыртқамен ауыздандырған өзім кінәлі екенмін де. Көп ұзамай қарда жауар. Қызыл изенді ойпаңда қызыл түлкі алғашқы қарға аунап құлпыра түсер. Енді үш аяқты ақжолмен оны қалай аулаймын? Ақжол пештің түбінде алдыңғы екі аяғына басын салып, көзін бір ашып, бір жұмып, сораң жасы ып-ыстық қара тұмсығына дейін сорғалай ағып жатыр. Түлкі қуа алмайтынына ол да өкінетін сияқты. Терезе сыртында сүдігер қараяды. Сүдігерде күрдек басым я мен қызыл изен ызыңдайды. Айша о дүниелік балаларын уайымдайды. Егер шашы ұзын әйелдердің жарысын, қазіргі тілмен айтқанда конкурсын өткізсе, біздің Айша бәрінен де озып шығар еді. Ең құрғанда мың бұлақ көлемінде. Білектей-білектей қос бұрыма тілерсегіні түсіреді. Мұртаза барда біздің үйдің қызметінде жүретін әйнек әшеміз Айшаның шашын тарасып, бұрымдарын өріп,
шолпысын тағып береді екен. Әйтпесе Айша жалғыз өзі ол шашқа ие бола алмас екен. Мұртаза кеткен соң ең жақын деген ағайын да бірін-саран Құдайға қарағаны болмаса, бірде-бірде алыстай бастады. Әйнеге жемізде қартайды. Енді Айша өз шашымен өз алысатын болды. Баяғыдай шаштарын 5 күн тарап, 10 күн өретін заман қайда. Тілерсекке түскен қос бұрым Айшаның көркі болса, енді азабын айналды. Таң азаннан тұрып, қызылшаға кеткеннен күн батқанда бірақ келетін Айшаның шаш батпайтын халі бар ма? Қызылша алғабына жеткенше жалғыз аяқ пішен теңізін кесіп өтеді. Сонда Айшаның бұрымына ошаған мен түйе жапырақтың тікендері жабысып тұрып қалады. Оны теріп ажыратып алу бір қиямет. Бір күні жұмыстан қайтқан соң Айша қара қазанға суды толтырып жылытты. Суды Бердімбет сайынан тасыдым мен. От жағып жылытатын құрмаш. Айшаның үш баласы үшеулеп жатып, ошағанын теріп бұрымын әрең тарқатты. Мен қолбақыр мен Айшаның басына су құйып тұрмын. Айша сахарлы қара сабынмен шашын сабындап бола алмай жатыр. Шашының үш жағын құрмаш ұстап тұрмаса, жерге төгіліп кетеді. Жуып болуына бір қазан су әрең жетті. Қараңғылғырдың шашын анау Аннаның шашында шорт кесіп тастасам ба екен, дейді Айша. Аннасы біздің үйде тұрған неміс әйелі. Кеспей-ақ бұрымыңды шұбар мұғалімге сияқты төбіңе түйіп алмайсың ба, дейді құрмаш. Тәйтәрі. Енді мұншама шашты тарау деген ақыры деген. Қадақтап сатқан сары майдың ақшасын алған мүйіз тарақ шыдамай, тістері бұрт-бұрт сынып кете береді. Бір бұрымын Айша өзі, бір бұрымын құрмаш тарайды. Құдай маған мұншама шаш бергенше бармақтай бақ берсеш, дейді Айша. Тарақ тісіне ілініп түскен уыс-уыс шашты бір талына дейін қалдырмай мұқият жинап, жүйкелеп орап отырып. Әй, бірақ өзде серейтін шығар, баудай түсіп жатыр ғой. Мына сұм заман қойсын ба? Сонда мен қалың шаштың сереуіне сұм заманның қанша қатысы бар екен түсіне қоймадым. Сөйтсем, адам өзі тозбайын десе де, жазмыштан озбайды екен ғой. Тарпаң тағдыр табанына адамды бір салмасын. Бір салса тас керең боп, айғаласаң да арысыңды естітпейді. Айша құрмаш екеуі қос бұрымды өріп болып, ұштарын баяғыдай шолпымен емес, жай көк шүберекпен түйіндеді. Тарқатылып кетпесін деп. Тарақтың тісіне ілініп түскен шашта Айша уыстап отырып, әбден шүйкеледі. Сол қобыраған күйінде сыпыра салса қайтеді? Жоқ, әлі шиыршықтап отыр. Сиырдың түлек жүнінен біздің кигіз боп жасайтынымыз сияқты, қос алақанымен әлгі өлі шашты әбден нығарлады. Содан соң сабы күйген дәу қара пышақты алып, табалдырықтың түбін қаза бастады. Едәуір тереңдетіп барып, әлгі түйіншек шашты шұқырға салып, қайтадан өзінің сабымен таптадай келіп. Құрмаш, апа, бұны ұғылғаның, деді. Айша біраз үндемей, әлгі топырақты енді алақанымен таптап отырып, менің сендерден басқа да балаларым бар ғой, деді даусы дірілден кіріп. Үшеуді нәресте кетті. Құттыбай, Елтай, Сәткүлді айтам. Ах, Мұртазаны алар бар құдайтын болмаса, соларды тірі қалдырғанда, мұншама мұздақырға отырмас бедік. Маңдайға сыймай кетті, қайтейін. Басын көтеріп бізге қарап, ой, бұл сорлы басымай, қайдағы жайдағын айтқанша, құдайдан сендердің өмірлеріңді тілесемші, деп түрегілді. Олдан көрі қыз бала пайымдырақ келетін шығар, құрмаш қоймады. Сол өліп қалған үш баланың мына сен көміп тастаған шашқа қандай қатысы бар? Әйел баласы шашын бет алды тастамас болар, деді Айша. Тарақтан түскен шаш әлде қалай отқа күйсе, о дүниеде балалары шырылдайды, дейді. Анасының шашының отқа күйген иісін танып қояды екенде, анамыз тозақ отына түсіп кетті ау деп шырайын алып шырылдайды екен. Тозақ отынан анасын құтқарып алмақ болып, өздері де сол тамық орнына түсіп кете жаздайды екен. Әне, сондықтан шашты көміп таста. Далаға тастасақ, жел ұшырып немесе құс ұя салып, әйтеуір бір себеппен отқа күйсе, о дүниелік нәрестенің обалына қаласың. Ал мен болсам, жатып аламда ойланам. Ана үшін о дүниедегі балалар отқа түсе жаздағанда, бұл дүниедегі біз сияқты пенделер не бітіріп жүрміз? Не жақсылық жасадық анамызға? Мен паркке бара жатқанда, Қазбек би көшесі мен Қонаев көшесінің қиылысында бір мәшке итті машина басып кетті. Жаңадан күшік деген екен. Күшіктері арыққа төселген құбырдың ішінде қалған. Машина соларды таптап кетеді ау деп, ана сорлы моторлы тажалға қарсы ұмтылған. Ана сүтін ақшкен адалуға, дүниенің төрт бұрышы болар тұлға, дереді Айша. Ана қарызынан
қалай құтыламыз? Жілігімді жағайын. Дүние өртеніп жатса да, 43-ші жылдың қысы жылымай ақ қойды. Жылығаны не? Қақап тұр. Мен мектепке де бара алмай қалдым. Қарындасым да бара алмайды. Белуардан қар, тобан аяқпыз. Інім ғой тіпті үйден шықпайды. Өзім мешел. Енді бәріміз мешел болдық. Айша Кавказдан жер аударылып келген қарашайлардан көрінгенін істеп, өгіздің шегі терісінен шошақпас шоқай тігіп беріп еді, о да тозды. Су тисе былжырап, жайынның аузындай жайылып кетеді екен. Үйден шыға алмасақ шықпай ақ қояйық. Сол үй жылы болса екен. Азынап тұр ғой. Колхоздың таусылмайтын азапты жұмысының ара-арасында Айшаның там-тымдап жиған отыны таусылды. Жарықтық. Жұмыстан қайтарда жол жөнекей есек мия, кекіре, сора орып, арқанмен таңып арқалап келе жатар еді. Ала арқан иығын қиып, қан талап тұрған талай көрді. Кекіреніп ащы исі қолқасын қауып, тынысы тарылып, үні бітіп, есіктің көзіне отыра кетіп қырылдап, су, су дереді. Енді арқалап жиған отын таусылды. Қыс ұзап кетті. От жағылмаған пештің қуыры ішін тартып үлдейді. Сыртта боран олса, іштен оған пештің үлі қосылып, ақыр заман азан шақырғандай болады. Менің балалық шағымның джаз, рок музыкасы боранның ұлуы мен пеш қуырылуының үлінен құралған. Біреулер қазір мені неге мұңды минор музыканы ұнатасың деп кінәлейді. Не дейін? Өмір баянымды айтып жатам ба? Амал таусылды. Әкем салған үйдің боғат қамысын суырып жаға бастадық. Ол қамысты суыра берсең, үйдің төбесі құлайды. Оның үстіне 40 жылдан бері сүрленген сары қамыс лап етіп жанып, жалп етіп те сөнеді. Қазандағы қара суды да қайната алмайды. Баяғы бабалардан қалған сырлы, оюлы кебеже болушы еді. Айша соны бір қап қиға айырып бастады. Ол өзі бір өнерлі қолдан шыққан асыл сүйекті әдемі кебеже еді. Амал не? Қазір болса мұражай көркі болатын қымбат жәдігер. Бір қап қиды қаншаға жеткізерсің? О да бітті. Бір күні Айша ауыз үйді жүйелі отырған кигіз үйдің бір керегесін сүйреп әкелді. Алты қанат еді. Бұл кигіз үй кезінде кәмпескеленген екен. Өкімет ісіне араласа бастаған балаң жігіт Бауыржан момышұлы арашалап алып қалып, әкеме қайтарып берген екен. Сөйткен Бауыржан қазір соғыста жүр. Ал Мұртазаның сүйегі Сібірдің бір қарағайының түбінде қалды. Кебежеден айырылғанына ақылап жүрген Айша енді мүлде қатты күйзелді. Керегіні сүйреп әкелуін әкелсе де, балтаны қолына алып, шабуға көзі қимай, басын шайқап көп тұрды. Үш бала үрпейсіп біз тұрмыз. Ербейіп қасында тұрып неміз бар еді? Айша енді бұрылып бізге қарап. Ай, тумай жатып әкесін жалмаған жалмауыздар деді. Сендер болмасаңдар мен әлде қашан біреудің етегінен ұстап, мұндай қорлық көрмесем, сендер, сендер, сендер деп жер тоқпақтап отыра кетті. Ағыл тегіл жылады. Інім қорыққаннан бақырып жіберді. Қарындасым кішкентайда болса есті сабырлет, Айшаны құшақтап көзінің жасын сүртті. Мұртазаны жендеттер алып кеткен кезде Айша 28 жаста екен. Мұртазадан қаралы хабар келгеннен кейін ауылдың ақсақал көксақалы жиналып, Айшарына немере қайнысы Нәметқұл ұстаға қоспақшы да болыпты. Оны біз білмейміз ғой, баламыз. Ақсақал көксақалдар айтыпты. Шырағым, Мұртаза енді қайтып келмейді. Мына үйелмелі-сүйелмелі үш жетімнің тағдырын ойла. Соларға қамқор болатын бірден бір жанашырың осы Нәметқұл депті. Айша айтыпты деседі. Құдай өзі берген жанын өзі алады. Бұл үшеуі талғаны таусылған күні өлсе өледі. Өлсе Мұртазадан жаны артық дейсіңдер ме? Біреуге өгей бала болып оңдырмайды. Әсіресе ана Барсханның мінезі жаман. Өгей әкеге көндік алмас. Бөрден қалған бөлтірік қой, өгей әкелі ете алмайым. Не де болса тәуелді болмай өссін депті дейді. Нәметқұл да көнбепті. Ағамның төсегін қорлай алмаймын депті. Енді сол Нәметқұл да соғыста. Соғысқа дейін қолғабысы тиетіні рас екен. Қазір мына Айша осыны меңзеп Мұртазадан қара хабар жаңа келгендей өз бетін өзі шырта жазды. Жосамен сырлаған, түйенің таспасымен көктеген сұлу керегені көлденең сұлатып тастап, балтамен шаба берейін деп оқталып, қайтадан сылқайтып отыра кетіп. О, құдай! Бердімбеттей атамнан қалған, күні күйде енемнен қалған, Мұртазадай бозымнан қалған баға жетпес қазынаны отқа жаққанша, мұна қу сирағымды неге жақпайым деп бір аяғын созып жіберіп, сирағын жалаңаштады. Сирағымды жағайын. Оң қолын балтаға соза бергенде, үш жетімек шүйлек жабылып балтаның үстіне жата қалдық.
Енді біздің үстімізге ай шағылады. Үшеуімізді қапсыра құшақтап, сұр шинельдің етегімен үстімізді сығымдап, "А, қаһарлы дауылда қалған байғұс балапандар" деп басымыздан сипады. "Қанаттарың қатпады ғой, соған жеткізсем, өлсем де өкінбесем." Боран басылып аспан ашылайын деді ме, терезеден ауру көздей ай көрінді. Сөйтіп, сол алты керегенің екеуін пышақпен жаңқалап жатып, 44-ші жылдың кешіккен көктемінде де іліктік ау. Айша айтты. "Заман түзеліп кетсе, бізге ана қалған төрт қанат та жетеді. Кім білет? Сәмбі тал табылса, кейін екі қанатын қосып алармыз. Алты қанат ақбоз үй тігетін Бердімбет бай бабаңның, күнікейдей анаңның дәурені қайтып келмес, Құдай қалғанына береке берсін" деді. Бірақ Құдай оны да көп көрді. 44-шінің көктемі ақсүйек ашаршылық ала келді. Айша, "Ана үш жетім аштан өлсе обалы саған, Талғажау бірдеңе бер" деп Жуанқұл бастыққа барған екен, Жуанқұл діңкілдеп, ашуланып артынан, "Онда кигіз үйіңді бер, тракторшылар төске шығып егін салады, соларға сая бола тұрсын, кейін өзіңе қайтарам" депті. Амал жоқ, балалар аштан ісіп өлетін болған соң, Айша үйді Жуанқұлға беріп, бір қапшық қызыл бидай алады. Жуанқұл үйді қайтармады. Тракторшыларға өгіз арбамен су таси барғанымда, жұмыртқадай аппақ үй көзіме оттай басылды. Қарасам, үйдің ететін қара ала, сары ала май басып қалды. Тракторшылар май-май қолдарын ақ киізге сүрте береді екен. Оларға тамақ пісіруші салпетек, қара қатын ақ туырлықтың бір шетін пышақпен кесіп, қазанға бидай қуыратын бұлғаушы жасап алыпты. Ошақтың басында отырған жерінде бұлғаушты қолынан жұлып алып, алысқа-алысқа құлашым жететін жерге қызыл изеннің арасына лақтырып жіберді. Қара қатын бетіме қарап тұрып-тұрып, "Оғы жуадай солғыр жүгірмек, күш ала жеп алғансың ба, әлде жын ұрды ма" деді. Түк түсінген жоқ. Жез елік пен күміс қасқыр. Бұрын ылғи да Шоңғараның диірменіне барушы ек. Бұл жолы Айша, "Ақсайдағы Мағымбек қайнағаның диірменіне барамыз" деді. "Неге?" деп мен сұрамадым. Бірақ бұл сұрақтың көкейімде тұрғанын білген Айша себебін айтты. Шоңғарадағы неміс диірменші "Қалда" деп көп бидайымызды алып қояды. Мағымбек қайнаға көз көрген ғой. Мұртазаны жақсы көруші еді. "Бізден қалда алмайтын шығар" деді. Түсінік бере кетейін. Айшаның Мағымбек дегені шынында да Сағымбек. Қайнағаның атын тура атамайтын тәртіп бар. Айша сол әдептен озбайды. Ал "қалда" дегені диірменшінің ұн тартып бергені үшін алатын ақысы. Дәсерді деп отырғаным жарты қаптан жоғары, толы қаптан төмен. Айша қаптың аузын шуда жіппен жуалдыз инемен қос қабатта тігіп тастаған. Ақ үйдің ақысына алған, аялап алақанға салған бар байлығымыз осы. Сонымен дәсері қап бидайды есектің үстіне жаймалап салып, арқанмен тамып тастап, "Бисмилда" деп жолға шықтық. Біз алыстап кеткенше Құрмаш пен Батырхан үйдің артына бізге қарады да тұрды. Тіке түстікке тартып, Ақсайдың аузына сүңгіп барамыз. Бұрынғы таңғыл жол жоқ. Шөп басып кеткен сілемі ғана жатыр. Арт жаққа бұрылып қарасам, едәуір өрліп кетіппіз. Мыңбұлақтың өзі алдыда қалыпты. Әйтпесе төмендегі темір жолға, теріс өзенге қарағанда мыңбұлақта өр ғой. Сөйткен мыңбұлақ қазір алдыйлап қалды. Ауылдың ең бергі шетінен ағараңдап біздің үй көрінеді. Алыстан ағарып көзге оттай басылады. Қайран менің ақ үйім. Мыңбұлақ пен Ақсай аңғарының арасын төстейді. Ауылдағылар арпаны биыл төске салдық, малды биыл төске шығардық деп жатады. Ал сол төсті сіз осындай көктемді көрсеңіз ғой. Сәуірдің ортасы, мамырдың басы, басқа еш жерде жоқ. Тек біздің жуалда ғана өсетін қызғалдақ теңізінге шередіңіз. Тұқымы бөлек, жаратылысы басқа. Арасында алтын түсте сарғалдағы да бар. Күлгін көгі де кездеседі. Әрине, бәрінен де көбі қырмызы қызылы ғой. Қырмызы қызыл қызғалдақ. Балалық шақтың жалауы. Бірінші мамыр мерекесіне қызыл жалау орнына біз десте-десте қызғалдақ алып шығатынбыз. Өзек толы ақ көбелек, көк көбелек, сары көбелек, қызыл көбелек, шұбар көбелек. Бәрі гүлден гүлге секеңдеп, жетісіп ақ жүр. Гүл шырынын солардан қызғанғандай бал аралары үрей тудыра ызыңдайды. Біздің көгесе құйрығын көтеріп тезек тастап еді, қара қоңыз лезде қаптап кетті. Қызғалдақтар әсіресе өзекке көп шығады. Өзек толы шалғын, жуасы қалың. Мен сол өзекке жүгіріп түсіп, жуа теріп келем. Бір уысын өзіме қалдырып, бір уысын Айшаға берем.
О, біздің жуа да өзгеше. Ауқат десе болады. Әттең айран жоқ. Айранға турап жесең, зәйтүн майына қуырған бөдене етін жегендей боласың. Бөдене демекші, айнала толған батпылдық. Жоңышқа едәуір көтеріліп, бірінші ораққа әнемне ілінейін деп тұр. Іші толған бөдене. Қоразы мен мекиені кезек-кезек сайрайды. Сірә, махаббат маусымы болар. Бірақ менің уайымым, бұл бөденелер махаббатқа мас болып, ақырын ойламай ма деп қалам. Ақырын ойласа, мына жоңышқаның ішіне жұмыртқа салып, балапан баспау керек қой. Әйтпесе ертең есен мылқау мен қазы шұбар ат жеккен кәселка мен жоңышқаны жапыра орғанда, бөдене сорлының не балапаны, не жұмыртқасы пышаққа түсіп қалмай ма? Мен осыны ойымдайым. Ал бөденелердің ойында ондай уайым жоқ. Мәз мәйрам, шетінен мас. Ауылдан көп алыстап кетсек те, мұнда да қайқаңдап ұшып қарлыға шыр. Балапан үшін, қу тамақ үшін бармайтын жері, баспайтын тауы жоқ. Көкесек көзін жұмып, мартыңдай басып, кібіртіктеп келеді. Өр ғой, өрге қарай жүру қиын. Айша аңылдап ән салған сияқты. Мен анда-мында жүгіріп, біресе жуа теріп, біресе жауқазын қазып, қызығып кетіп, қызғалдақ жұлып жүрім. Айша, жауқазынды жұла берме, келесі жылы қызғалдақ шықпай қалады дейді. Иә, жауқазын тәтті ғой деймін мен. Барысқан, тәтті болсаң жеп қояды, ащы болсаң түкіріп тастайды, деді Айша күрсініп. Сонда қандай болу керек? Дәмсіз, сүлсіз болу керек пе? Ара тұра шағыр тікен кездеседі, ойлайм. Шағыр тікен сияқты болу керек деп. Мал жоламайды, жеуге жарамайды, ал бірақ дәрі. Неше алуан ауруды жұлып түседі. Әдісін абыш адам білет. Не көп, шырыш көп. Алқымы уға толы әбжілан сияқты ысқырып тұр. Шырышты да мал жемейді. Сидейіп, сидейіп, сары өлбірек жамылып, сиыр-құйрық қаптап кетіпті. Бұл енді сайрауық сары торғай қонатын тұрақ болудан басқаға жарамайды. Көп дегенде қурағанда отын болар. Аяғымда шеттік тікен жырып қанатады. Біздің аяқ жалаң аяқ. Өзі қанайды, өзі тыйылады. Әлпіштеп жатқан ешкім жоқ. Бірақ шеттік тікен ашыра атыңа нәлет. Шеттік тікеннен де өлмейсің. Мұндағы дүлей шошқа тікен ғой. Құдай содан сақтасын. Кіргенде кірш ете қалады ғой. Табанын жалаған күшік құсап қаңсылап қаласың. Мақтаған төсінің бәрін тікен басып кеткенмін немене деп қалмаңыз. Жаныма батқан соң айтам. Әйтпесе төстің мамықтай жұмсақ жерлері де көп. Жап жасыл мұқ басқан өзекпен жүріп отырсаң, жәннаттың түрінде жүргендей боласың. Айша ыңылдайды. Көгесек пысқырынады. Келе жатқан бетіміз ақсайдың аузы. Кенет Айша: "Әй, барсыған?" деді. "Не?" Сен осы келе жатқан төсіміз бір кездегі Бердінбет бабаңның жайлауы екен білмейсің, ә? Үйі қайдан білейін? Колхозды дейді ғой. Колхоз кейін болды ғой. Бұрын анау кереге тас, сонау үңгір тас, мына төс бәрі бабаңдікі болатын. Мұнтаға дейін кәмпеске келгенге дейін бізде жайлауға шығып ақ үйді кетінбіз. Өз жайлауына қонып, өзінің ақ отауын тіккен сенде арман жоқ. Айша, мына біз, мына мен не көрдім, атасына нәлет. Бір ой келді де, тәубе деді. Тәубе деді. Қарнашқанда жетін көк жуа бергеніңе тәубе. Көк зеңгір аспан жерге құлап кетпесін деп, тіреуш қылып қойған тәңіртауды көрсеткеніңе тәубе. Найзаның ұшындай өткір манас шыңын көрсеткеніңе тәубе. Айша айтады, осы манас шыңының төбесінде манастың күлік атының қазығы бар дейді. Бұл шың қазір үшкір болып тұрғанмен басына шықсаң жайлау дейді. Жаугершілікте манас халқын бастап, сол шыңға шығып кеткен дейді. Оның бәрін Айша қайдан біледі десем, оған қырғыздағы Сусар апамыз айтады екен. Сусар апамыз бізге жиен екен. Баяғыда басына мың қабаттап күндік салған Сусарды мен көргем. Қырғыз келіншектерінің бәйбішелерінің кимешегі қызық. Жұқа ақ бәтесті қат қабат қабаттап бастарына орай береді. Аршыған ақ пияздың қабатындай. Манас түстік шығыс жағымызда. Оның бер жағы көксай. Біздің Бердінбет пен Күнікей ханымнан туған Гүлдана апамызды алған бай, қырғыз Ұнралы хан осы көксайды жайлайды екен. Ақсайды Бердінбет бай жайлайды. Қырғыз бен қазақ байлары солай құдаласқан. Бай мен бай құда болып, араларында жорға жүрген. Енді сол байлардың асып тозған ұрпақтарының арасында анда-санда дорба жүреді. Айша осын айтып, ах, дүние, деп күрсінгенде, тәңіртау теңселгендей болады.
Заманында жаз жайлауға шығып, ақ отау тіккен Айшада арман жоқ дегені бекер екен. Айшаның көкірегі толған арман. Кеудесіне сыймай кетеді. Анда-санда ақ дегенде көкірегі қарс айырылып, жанартау атқылап шығады. Жүгіріп кетіп жуа теріп келген мені Айша ұстап алып, қалтасындағы орамалмен менің аузымды сүртеді. Жуаны жей берсең, екезуің көкнілденіп қалады. Ақсайдың аузына жақындаған сайын тобылға қалыңдап, алдыдағыдай шипая емес, жуандап бара жатыр. Бір түбінің өзі отау орындай тарбиып, жайылып кеткен. Шіркін, бәкі болса, қамшы сап кесіп алар ма деп келе жатқан. Мұртазадан қалған күмістап бәкі бар еді, оны Айша тығып тастаған. Ұстатпайды. Қамшы сапқа жарайтын түзу, жуан ботағын сындырып алуға өте қатты күш жетпейді. Енді қайтсам екен деп келе жатқанда, тарбиған тобылғының түбінен бірдеңе атып тұрып аспанға бір ағырғып зата жөнелді. Жалын сары алтын ағып өткендей болды. Елік екен. Артынан құлдыраңды бұлағы бесіп берді. Елік анадай жерге барып, танауы желп-желп етіп тоқтап, артына бұрылып лағын күтіп алды. Елік тобылғының түбінен шапшып келе жатқанда, мен шалқамнан түсе жаздадым. Заты жуас көгісек жалт бұрылып дегенде, үстіндегі қап түсіп қала жаздады. Тағы да болса Айша арқанмен таңып тастаған жақсы болған екен, құлаған жоқ. Сәл ауыңқырап кетті. Сол қалпы түзе түсіп, Айшаға септесудің орнына мен әлгі лағы ерліктің елігінің соңына тұра жүгіріппін.